көрініс бір ғана сәт, Шымкент жастар құрамасы. Троя, кіші Азия. Міне сіздер, атақты Троя осы. Мынау мен ағам таныстырып қояйын, Гектор есім. Ата аттан түсіңші, таныстырып қойын да. Қандай ат? Масым мен. Ұрттамағым мен. Мейлі енді, қойшыдан шығар енді. Қандай қуаныш күйіктен? Кімді алып келген білесің бе? Кімді? Спарта елінде елшілікте жүрген қазақтың қызын алып келдің сен, ақмақ. Одан да Спартаның патшасының әйелін аласамадың ба? Ей, аға, оның әйелін ақ білетін болсам, ана Ахинес бізбен не істейтін білесің ба? Не істейді? Екі аяғымыз бір етке тығады. Мына қызды қазақтың батырлары іздеп келетін болса білесің ба? Ахилес пахилесіңмен қосып тығады. Етікке ма? Я да. Аға, біз троялықтар мал баққан елміз. Ешкімге тиіспей жай жатқан елміз. Агар әкей, кімде кім бізге көзін алартып қарайтын болса? Ей, келін айтқан істетіп жатыр десейші. Қайын жұртының сөзін сөйлеп. Гектор! Ахилес келді. Ахилес? Гектор! Қазақтың батыры екен. Бердібеков Гектор! Қуаныштан тойлап жүрсіз қой. Атпен жүрем мен. Айбетпеңіздер. Чүл! Мұна күрең аттың асқана кіріп кеткеніз. Мейлі ас болсын. Сен ба Гектор? Иә, мен Гектор. Есіміңізге қарасам, жердің сұрауы жоқ, заманда туылға сау деймін. Әлде әкеңіз Грецияның ауыл шаруашылық министрі ма? Ей, Троя елінің қанзадасы Гектормын, туған інім Нектор. Солнышный ма? Фруктовый. Мен қазақтың әйгілі батыры Тағай болам. Біле білсеңіздер, мен секілді батырлар қазақ жерінде мың жылда бір рет туады. Ал мен бір күнде мың рет қуам. Бұл Троя. Мұнда әркім келіп өз сандырағын сандырақтамайды. Әркім келіп дейді. Сіздер біздің елдің 26-шы жаңа бабына сәйкес әркім шер алып кеттіздер. Сондықтан сендерге екі шартым бар. Біріншісінен бастайын ба, әлде екіншісінен ба? Екіншісінен бастаңыз, арты біріншісі болсын. Енді шытыңда, қызды қайтарасың, қателігің үшін сенің басын далам. Екіншісі сен тірі қаласың, бақытты боласың, сенің басын далам. Өй, аға, бірден едесек үшін ағам? Менде үшіншісі бар құдеке. Мынанда көзің құртайық, келінде көзің құртайық. Есесіне екеміз бақытты боламыз. Мен саған есіден бермейм. Өйткен ол менің балапаным, ол менің қошақаным, ол менің ботам. Сен өз адаммен жүресің ба? Оның есіде деп әлдағандағы мәкі, оның есімі Гауқар. Гауқар? Оның деменеге алдап жүр мен, Гауқар! Аға? Аға, мен сіздің келгеніңізді бірден білдің. Қайдан білдің? Ей, жаңа сарайда тұрсам, артымнан кеп біреу құшақтайды, бұрылып қарасып. Өзіміздің күрең ат қой. Күрең ат. Сенің әліп кеткен мұналар болды ғой. Ендеше троялықтарды көзің құртам. Аға, бұларға тимеңіз. Мен өз еркіммен келдім ғой. Немене? Өз еркіммен келдім. Сен не айтып тұрғанды білемісің? Өткенде сен секілді қыздың 15-ін Цин империясынан алдыма салып алып кеттім. О заманда бұ заман бабаларымыз ғұндар өте алмаған ұлы Қытай орғанынан қыздарымыз өткені қалай? Сен қай бабаңнан көрібен қыз жібек пен Томас дегеннің үйленген? Әлде қозы көрпеш пен Дженнифер деген женген бар мед? Сені біз нанға жіберген адамыз айналайын. Жақындан Әбіштің магазинінен алмай Грецияға кетіп барған сен? Елің аш қалмасын десең дайындал. Қазір қайтамыз. Гектор! Ахилес мен іздеп келді, бар дайындалайын. Гектор!
Әпше, ана қабар байқанамыш. Мит жеп қойды ғой, Спартадан бері артынан қалмайды. Сен ба Гектор? Не, мен Гектор болсам, ол сотықтан халыққа таратайын деп пен? Тыңда, мына жеріңді жермен жексен етем. Жыбаны жексенін алып кеп концерт қойсаңдар ризам. Хей, өртейм! Өрте! Одан кейін осы жерде өзім патша болып отырам. Не, өртеп күлдің үстінде отырасың ба? Сен мен кім екенін білесің ба? Мен атақты Ахиллеспін. Естуің бар ма? Ахиллес, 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 Ахиллес. Ахмадиева Дилназ. Ахметов Әділ. Ах Үрбекова... Жоқ! Ендеше тыңда, маған 13 жасымда Спарта елінде ерлігіме қарап батыр бала атағын берген. Сол кісілер мына киіміңізге қарап батыр ана атағын бермеген екен да. Хей, мен ана өткен жылы соғыста мен інім басын шауып алып, сол соғыс қай жерде болып еді, інім сөзін сөйлеп кеп тұрмын, басы қайда? Сен мына әңгімең басы қайда? Ә, мен інім сөзін сөйлеп кеп тұрмын деп тұрмын ба? Өйтіп шатаспай ақ, өзіңіздің сөзіңді сөйлей беріңізші. Менің сөзім жекпе жек. Сені қалай өлтіретініме көзіңді жеткіз. Сен бірінші алдымен менің Гектор екеніме көз жеткізсің. Гектор емессің міне. Мына троялықтар біздің ана сестренкені әкетіп қалған. Соның артынан сөйлеп келген мен қазақтың батырымын жалпы. Мен де ана Гектордың қарындасын алғанмын ғой. Соған келіп тұрған едім негізі. Інің не болды? Гектор! Ахиллес кетті ма? Иә. Өлерде қорқатын Ахиллесімді бір ақ ауыз сөзбен тоқтаттым. Ендеше Троядан аман есен шыққың келсе, қарындасын Гауһарды тастап кетесің. Ахиллес! Достар, көріністің тақырыбы бір ғана сәт. Біз сіздерге дәл осы сәтте атақты Гаммердің Илиадасының желісі бойынша троялықтарды өзіміздің нұсқада және өзіміздің қазақ тілінде сіздерге кеңінен үйретуге тырыстық. Естеріңізде болсын, ештеңе жайлы сұрамаған адам ештеңені үйренбейді. Томас Фуллер.